Bismillah. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rermin. Biz ar qaray savolimizni jalgastiramiz. Bugungi taqrib mad harflarining jasorin turi. Jalpa biz mad harflarini bilemiz. Alif, vav, ya harflari, ya. Misoli alif qachon mad harf bo'ladi dedik biz. Misol mad harf alif kelib, ko'zga ko'rinmaydigan sukuni bor. Ko'zga ko'rinmaydi bu sukun. Sonmen qatar aldi fathal bo'lsa, aldin harf fathal bolup özü közü görünmeytin sukundu bolsa na alif madar bot degemiz. Sol siyaqlı ya harfi de. Misal ya harfi kelip közü görünmeytin sukunu var. Aldı kasra bolatın bolsa ya harfi madar bot dep aytqanbiz. Sonmen qatar vav harf közü görünmeytin sukun aldı dammalı bolatın bolsa aldıngı harf. Onda vav madar bot esepteled dep aytqanbiz. Eki harakat mesele sozat dep aytqanbiz, ya? Bilesizler. Бұл мәттің шынайы негізгі түрі. Енді мәттің жасырын түрлері бар. Жасырын да осы әлиф, вау, я әріптері мәт болады екен. Оның біріншісі әлифке тоқталайық. Әлиф қалай жасырын мәт әріп болып есептеледі? Ол мынандай тік сызық болып келе береді. Мынандай әлиф айтқанда былай негізі былай Құранда. Фатха мен сызық бірге келмейді. Мысалы мимнің үстінде қалай сіздерге түсіндірсем, мысалы мимнің үстінде негізі фатха тұрады, иә? Ал алиф соның қасынан жазылады. Алиф болғанда таяқша қойылады кішкентай. Фатханың жанына кішкентай таяқша қоятын болса мимнің үстінде. Көрдіңіз бе? Онда мимнан кейін алиф бар деп есептеледі. Былай оқылады да. Былай жазылып тұрған менде былай оқылады. Мимнің үстінде фатха жеке тұрады. Сосын фатханың жанынан мынандай таяқша қояды. Сонда ғой. Оқылған кезде рахман деп мына жерде алиф бар деп есептеп оқисыз. Сол сияқты илах дегенде солай. Мына жерде кішкене қате жазылған, компьютерден қате кеткен ғой. Ләмнің үстінде фатха, сосын барып ләм фатханың жанынан осы жерден таяқша қойылады. Ләм. Ләмнің қасынан қойылады. Ләмнің үстіне бірақ та фатханың қасынан қойылады. Сол кезде бұл таяқша алиф болып оқылады. Яғни илах деп оқисыз. Осылай оқисыз. Дестер ғой. И ләм нау. Ләмнің әріпі, ләмнің түсі, нау әліптің түсі болып есептеледі. Ләм әліп болып жазылады. Бірақ мынау ләм әліп. Мынау фатха әліптің үстінде емес, кетші ләмнің үстінде болады. Сонда илә мынау әліп мәдәрп, иә? Осылай оқылады, былай жазылмайды. Міне, жазылуы былай. Мынау оқылуы. Илә. Яғни анда таяқша келетін болса ол әлифті білдіреді. Әлиф бар деп есептеледі. Сол сияқты китабун. Мына жерде солай. Т қасына жазылады. Китабун. Не осылай түсінікті ғой, иә? Хәзе. Не осылай жазылады. Хәзе. Осы жерде хә дегенде созамыз. Зәлика дегенде солай. Бірінші фатха кетеді, сосын барып таяқша кетеді. Зәлика мәдәр бар екендігін білдіреді да. Міне ләкин мынада да солай то дегенде солай бүйтіп фатхадан кейін таяқша тұрады хәда да солай фатхадан кейін таяқша тұрады то хә деп екіге созамыз сол сияқты мына жерде қалай оқимыз хәнің үстінде фатха сосын кішігірім таяқша бар қасында демек хәні созамыз деген сөз да хә уля и хә у білесіздер ғой хамза хамза келіп тұр хә у дам вауның үстіне хамза келіп тұр сондықтан вау оқылмайды хамза оқылады хә уля и міне енді мысалға келейікші мысалын көрсетейін сіздерге мысал қараңыздар мынау құранда келіп тұр юсуф сүресінің тұстарында мысалы әссәмәуәти деген кезде көрдіңіз бе лилла стаизу билла лиллахи ғайбу сәмәуәти екіге созасыз міне мимнің үстінде фатха тұр соның жанынан мынандай таяқша қойылатын болса онда ол мәт әлиф болып есептеледі сәмәуәти деп екі жерде созамыз мынау қызылмен белгіленгеннің барлығы сол әлифке мысал биғофилин түсінікті ма биғофилин мынау әлиф болып есептеледі ғофилин екіге созамыз мына жерде мынау қате беріпті мына жерде жоқ мысалы мына жерде бар әл китаби дегенде иә әл китаби созамыз инна әнзәлнәһу түсінікті ғой иә мәдәріп бар
Fat alif. Kur'anen. Hâzâ degen de solay kete beret. Sonmen qatar tağı da solay keltire bersek bolat misalda. Sol siyaqlı misalı hâzâ mine bi ayâtihi. Qaza bi misal ayâti degen de misal. Qaza. Ayâ sal ayâti dep mo? Ya abati degen de. Bu yerde joq eken, bu yerde joq. Şats ketti. Кешіріңіздер. Мына жерде жоқ. Міне, сәжидин. Түсінді ғой? Сәжидин. Мына жерде мәдәріп тұр. Ғофилина. Міне. Бұл фатх және алифтің жасырын түрі. Жасырын түрі болып есептеледі. Енді наған мән беріңіздер. Бұл алифке қатысты айттық. Сонымен қатар алифтің тағы жасырын болатын түсі ол басқаша түрде келеді. Мысалы, алифті біз білеміз ғой, бұлай жазылады. Зілзәләһа, я, зілзәләһа. Екі жерде созылады. Әсқаләһа деп созылады, я, білесіздер. Әхбәраһа. Бірақ сонымен қатар кейде алиф емес, басқа әріп жазылады алифтің орнына, бірақ алиф болып дыбысталатын түсі бар. Ол қалай дейсіз ғой? Ол я болып жазылады, бірақ әлиф болып дыбысталады. Мысалы, қараңыздар, жоғарыда айтқанымызда яның үстінде харакат болмаса, я, яғни я кәдімгі я әріп болып келсе, былай харакат жоқ болып, сукунды яғни. Оның алдындағы харакат фатха болатын болса, касра емес, фатха болатын болса, касра болса я мәдәр болып шығады ғой, и деп созылып. Бірақ мына жерде алдында касра емес, фатха келіп тұр. Ол кезде я Алиф болып оқылады. Түсінді ғой, я алиф болып оқылады. Қалай? Міне мысалы. Илә деп оқимыз бұны. И лә. Мына жерде я әріпі келіп тұр, бірақ яның алды фатхаға ғой, көрдіңіз бе? Алды фатха болғандықтан бұл мынадай кішкентай сызық тұр ғой. Бұл кішкентай сызық, яғни алиф қылып оқимыз деген сөз. Илә. Сол сияқты әлә. Көрдіңіз бе? Яғни яның алды фатха болғандықтан я алиф болып оқылып кетеді. Мәта, әнна, хатта, шатта, тааля. Міне, тааля. Муса, муси емес, немесе мусай емес. Муса. Алиф қайналып кетеді, өйткені алды фатха және де яның өзінің үстінде ешқандай харакат болмаса. Сонымен қатар алиф, яғни алиф болып оқылатын тағы да екінші әріп ол вау. Вау әріпі де кейде алиф болып оқып кетеді екен. Қалай? Яғни дәл я сияқылды. Вау әріпі сукунды болып келсе, яғни үстінде ешқандай харакат жоқ, көзге көрінбейтін сукун бар. Сосын алды фатхалы болатын болса. Көрдіңіз бе? Ондай кезде бұл вау алиф болып оқылады екен. Негізі домма келсе мына жерде бұл у деп мәдәр болушы еді ғой. Иә? Бірақ алды даммалы емес фатхалы болып тұр. Көрдіңіз бе? Алды фатхалы болған кезде вау алиф болып оқылады екен. Түсінді ма? Мысалы ас-салата дегенде. Ас ә деп сөз басында келген кезде мынау уасла алиф оқылады дедік қой, иә? Білесіздер. Ас-салата деп оқимыз. Көрдіңіз бе? Ас-сала, өйткені вау әріп келіп тұр, үстінде ешқандай харакат жоқ. Көзі көрінбейтін сукун бар үстінде. Және де алды ләм фатхалы болып келіп тұр. Көрдіңіз бе? Дамма емес, фатха болып келіп тұр. Демек, вау әлиф болып оқылатын. Әлиф болып оқылатынның белгісі ретінде таяқша оқып қойған үстіне. Яғни әлиф қылып оқимыз деген сөз. Ас-салауата деп оқиды кейбіреулер. Ас-салауата қате. Ас-салата деп оқимыз. Сол сияқты әз-закәта. Түсінді ғой, иә? Әз-закәта. Енді әрине тоқтаған кезде қалай тоқтаймыз? Әз-зәкә деп хағып тоқтаймыз, тәмәр бұдан білесіздер. Енді арғай тоқтамай жағастырған жағдайда әз-зәкә деп жағастырамыз. Әл-хая. Түсінді ғой, тоқтағанда. Хаяуат емес, хаяуат емес, әл-хая деп тоқтаймыз. Бәрекелді. Міне осы мысалдарды берген мысалдардың барын жазып, видеоға түсіріп, келіп байланыс жасайсыздар иншалла. Субханакаллаһумма ва бихамдика, нәшһаду ан ла илаха илля анта, нәстағфируха.